Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, оқушылар. Бүгін сіздермен бірге Павлодар қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің биология пәнінің мұғалімі Манат Алтынгүл және де 8-ші А сыныбы. Бұл мүше дене массасының 0,47%-ын құрайды. Пішіні конус тәрізді. Массасы 250-300 грамм. 70 жылда 3 миллиардтан астам жиырылады. Қандай мүше жайлы айтылған? Я, дұрыс. Барлықтарыңыз жүрек деп жауап берген шығарсыздар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы жүрек қан тамыр жүйесі. Жүрек туралы сіз не білесіз? Ол үздіксіз жұмыс істейді. Артерия және вена қан тамырлары болады. Бұл мүше барлық денеге қанды таратады. Ол адам ағзасындағы ең басты мүше. Бүгінгі сабақта сіз жүрек туралы не білгіңіз келеді? Қандай сабақ мақсатын қояр едіңіз? Жүректің құрылысын және атқаратын қызметін біледі. Қан тамырлардың құрылысын анықтау. Артерия және веналарды бірмен ажырату, олардың құрылысын білу. Жүрек қалай жұмыс істейді екенін білу. Ағзада қанның үздіксіз қан тамырлар бойымен ағуын қан тамыр жүйесі деп атайды. Қан айналым жүйесі басқа мүшелердің жүйесімен бірге ағзаның тұрақтылығын сақтайды. Сонымен қатар тасымалдаушы қызметін атқарады. Ұлпаларға оттегін, минералды тұздар мен минералды заттарды жеткізіп, зат алмасу барысындағы соңғы өнімдерді шығарады. Қан айналым жүйесіне жүрек және де қан тамырлар жатады. Жүрек ағзада тоқтаусыз жұмыс істейтін жалғыз мотор. Ол эмбриондық дамудың кезеңінде 4-ші аптадан бастап жиырыла бастайды. Жүрек ағзада оң және сол жақ өкпенің ортасында, біраз сол жаққа қарай басымырақ орналасқан. Жүрек 1 минутта 70-75 рет соғады. Жаңа туған нәрестеде ол 1 минутында 120 рет соғады. Сонымен бір тәулікте адамның жүрегі 100 000 рет жиырылады. 7000 литр қан айдайды. Жүрек ағзаның 0,47%-ын құрайды. Сонымен жүрегіміздің массасын есептейік. Егер сіздің дене салмағыңыз 50 килограмм болса, 50 килограммды 100-ге бөліп, кейін 0,47%-ға көбейтіңіз. Яғни сіздің жүрегіңіз 235 грамм. Сіздерге жүрек құпиясы деп аталатын жұмыс парақшалары берілген. Бірінші тапсырмада жануар ұлпасын естеңізге түсіріп, жүректің әр қабаты қандай ұлпалардан түзілгендерін анықтаңыздар. Келесі, екінші тапсырмаға жауап беріңіздер. Жұмысты бағалау үшін келесі бағалау критерийларын ұсынамын. Жүрек қабаттарының ұлпалары анықталды, бірінші критерий. Екінші, жүрек бұлшықетінің ерекшелігі дұрыс анықталды. Үшінші, жүректің әр бөлігі дұрыс белгіленді. Төртінші, жүректің ішкі құрылысындағы қақпақшалардың рөлі сипатталды. Бірінші тапсырма бойынша жануарлардың ұлпасын есіңізге түсіре отырып, жүректің әр қабаты қандай ұлпалардан түзілгенін анықтадыңыз, е? Қандай қабаттардан тұрады екен? Ең ішкі қабаты эндокард, меніңше эпителий ұлпасынан тұралады. Ал миокард ол арнайы бұлшықет ұлпасынан құралады. Және де ең сыртқысы эпикард дәнекер ұлпасынан тұралады. Перикард ол жүректің сыртын қаптап тұрады және ол жүректің еркін жиырылуына және оның үйкелісті азайтады. Визали сияқты тақта дәрігер тірі адамды өлі деп қателесуі мүмкін бе? Неліктен жүрек өзінің соғуын тоқтатпады? Жүрек өздігінен жиырылатын бұлшықет ұлпасының үшінші түрі. Сондықтан да оның жиырылу процесі импульстер арқылы өтеді. Осы импульстерді орындайтын атқаратын қызметі жүрек автоматиясы
деп аталады. Сондықтан да Виталий айтуынша жүрек өз соғуын тоқтатпады. Енді жүректің ішкі құрылысы қандай екен? Дінмұхамед, сіз не айтасыз? Бұл сүтқоректілердің жүректің құрылысы осы жерде екі жүрекше болады. Ол екі қарыншаның үстінде болады. Осы қарынша мен жүрекшелер сол және оң деп жаққа бөлінеді. Осы қарыншалар мен жүрекшелердің арасында арнайы клапандар болады. Сол жағында қос жақты клапан, ал оң жақта үш жақты клапан болады. Жүрекшелер мен қарыншаларды дәнекерлейтін қақпақшалар болады. Жүректің сол жағындағы қақпақшаларды қос жақтаулы немесе митралды деп атайды. Ал оң жағындағы қақпақшаларды үш жақтаулы қақпақшалар деп атайды. Осы қақпақшалар сіңір талшықтары мен емізік бұлшықеттер арқылы ашылып жабылады. Аорта мен өкпе артериясының басталар жерінде жарты ай тәрізді қақпақшалар бар. Осы қақпақшалар қанның кері ағып кетпеуін және белгілі бағытпен таралуын қамтамасыз етеді. Жүрекшелердің қабырғалары қарыншаға қарағанда жұқа, себебі жүрекшелердің атқаратын қызметі зор емес. Жиырылу барысында барлық қан қарыншаларға түсіп, қарыншалар барлық қанды тамырларға қарай айдайды. Сол жақ қарынша оң жақ қарыншаға қарағанда қалың, себебі қанды үлкен қан айналым шеңберіне айдайды. Қысымы жоғары болады. Жүректі төменгі қуыс, жоғарғы қуыс вена, өкпе артериясы, ең ірі артерия қан тамырлары қоршап тұрады. Ал сіз осы критерийлер бойынша жұмысты орындадыңыз ба? Өз-өзіңізге баға беріңіз. Ал енді балалар шағын сергіту сәтін өткізейік. Ат шабысы деп аталады. Барлықтарыңыз орындарыңыздан тұрып, келесі нұсқаулықтар бойынша жұмыс жасайық. Ең алдымен ат шауып келеді дегенде тізені соғамыз. Кейін ат тез шауып келді тізені жылдам соғамыз. Ат тас бойымен шауып келеді десек, кеудені соғамыз. Ат су бетімен шауып келеді десек, беттеріңізді, кейін ат бөгеттерден өтті десек, оп деп айғалаймыз. Жақсы? Онда ат шауып келеді. Ат тез шауып келеді. Ат тас жолмен шауып келеді. Ат судың үстімен шауып келеді. Ат бөгеттен өтті. Өте жақсы. Қан тамырлар әлеміне саяхат жасамас бұрын сізге келесі сұрақтарға жауап берулеріңізді сұраймын. Оқушылар, сіздерге осындай сурет таратылып берілді. 3 түрлі қан тамырлар. Бір-бірімен салыстырыңыздар. Мұқият қараңыздар. Кейін осы сұрақтарға жауап беріңіздер. Қанды жүректен мүшелерге жеткізетін тамырлар. Қан тамыр қабаты бір қабаттан тұрады. Қанды мүшелерден жүрекке жеткізетін қан тамырлар. Қан жоғарғы қысымда денеге тарайды, қақпақшалары болады, қабырғалары қалың, егіш және серпінді. Қан төмен жылдамдықпен дене бойымен ағады. Кейін артерия мен веналарды байланыстырып тұратын қан тамыры, газ алмасуға қатысады, қан қысымы шамалы болады деген сұрақтарға жауап берулеріңізді сұраймын. Қойылған сұрақтардың көбіне жауап бере алдыңыз ба? Егер де жауап бере алмасаңыз, Зияткер мектебінің оқушыларымен бірге қан тамырлар әлеміне саяхат жасайық. Алдыңызда берілген артерия, вена, капилляр қан тамырларын салыстырыңыз. Ұқсастықтар мен айырмашылықтарын анықтаңыз. Нәтижесін кестеге толтырыңыз.
қан тамырларының құрылысы. Артерия мен венаның құрылысы бір-біріне ұқсас келеді. Олардың сырты дәнекер ұлпаларынан тұрады, және ортасы оларда бірыңғай салы бұлшықеттен тұрады. Және соңында оларда серпімді қабат, сосын олардың екеуі де эндотериден тұрады. Және қан тамырдың үшінші түрі капилляр, ол тек қана эндотериден тұрады. Жақсы, онда артерия, вена және капилляр қан тамырлары қандай қызмет атқарады, қандай жылдамдықпен ағады, қандай газдарға қаныққан қанды ағызады екен, тасымалдайды. Артерия қан тамырының қызметі ол терге қаныққан қанды жүректен бүкіл денеге таратады, ол процесс 20-23 секундта іске асады. Венаның қызметі ол көмірқышқыл газына қаныққан қанды денеден жүрекке тасымалдау. Венаның қысымы өте төмен, сондықтан қан кішкене баяу ағады. Оған қоса венада қақпақшалар болады, олардың да бірнеше түрлері бар. Капилляр артерия мен вена қан тамырларын байланыстырады және де газ алмасады. Сонымен қатар капиллярдың қақпақшалары жоқ, және олардың сыртқы қабаты тек қана біреу эпителийден тұрады. Өте жақсы. Алған біліміңізді тексеру үшін алдында қойылған сұрақтарға жауап беріңіз. Қанды жүректен мүшелерге жеткізетін қан тамырлары қандай? Артерия. Өте жақсы. Қан тамыр қабаты бір қабаттан тұрады. Қандай қан тамырлар жайлы айтылған? Капилляр. Өте жақсы. Келесі, қанды мүшелерден жүрекке жеткізетін қан тамырлар. Вена қан тамыры. Өте жақсы. Жоғарғы қысымда денеге тарайды. Артерия қан тамырлары. Өте жақсы. Келесі сұрақ, қақпақшалар болады. Қандай қан тамырларда қақпақшалар болады екен? Иә, Еркебұл? Вена қан тамырларында қақпақшалар болады. Өте жақсы. Қабырғалары қалың, ергіш және серпімді. Артерия. Өте жақсы. Қан төмен жылдамдықпен дене бойымен ағады. Ол вена. Өте жақсы. Артерия мен веналарды байланыстыратын қан тамыры. Капилляр. Капилляр, иә? Газ алмасуға қатысады. Капилляр. Өте жақсы. Қан қысымы шамалы болады екен. Қасиет? Капилляр. Өте жақсы. Яғни алдыңға алған білімдерімізді қолдана отырып, осы сұрақтарға 100% жауап бердік, иә? Өте жақсы. Сіздің жұмысыңыз 100-90%-ға дейін болса, бүгінгі сабағымыздың тақырыбын толық меңгере алдыңыз. 89-дан 75% болатын болса, сізге әлі де жұмыс жасау керек. Ағзада қанның қан тамырлар бойымен қалай қозғалатынын қарастырайық. Қан жүрекке 2 рет құяды, яғни ағзада үлкен қан айналым шеңбері және кіші қан айналым шеңбері болады. Ең алдымен кіші қан айналым шеңберін қарастырайық. Ол оң жақ қарыншадан өкпе артериясы арқылы өкпеге барып, су-екіге қаныққан газды шығарады да оттегіне қанығады. Оттекке қаныққан қан өкпе венасы арқылы сол жақ жүрекшеге, кейін сол жақ қарыншаға құяды. Сол жақ қарыншадағы қан, яғни оттегіне қаныққан қан, аорта арқылы жоғарғы қысымда және жоғарғы жылдамдықта бүкіл денеге тарайды. Оттегімен опалар мен мүшелерді қамтамасыз ете отырып, су-екіге қаныққан қанды оң жақ жүрекшеге, кейін оң жақ қарыншаға құяды. Бұл процесс үздіксіз жүріп отырады. Қан бүкіл денені 23-27 секундта аралап өтеді екен. Жүрек біздің барлық әрекетімізді қозғалысқа келтіретін мүше. Ұйықтағанда да, мүмкіндіктер шектеулі болғанда да, жүрегіміз тұрақты түрде соғып, біздің өмір сүруімізге жағдай жасайды. Үлкендігі жұдырықтай жүрек негізінен бұлшық етке жатады. Оның негізгі әрі жалғыз қызметі қан айдау. Жүректің микроскопиялық бұлшық ет жасушаларының жиырылуы арқылы қан жеткілікті қысыммен итеріліп, бүкіл денеге айдалады.
қол мен аяқ бұлшықеттермен салыстырғанда жүрек өздігінен жұмыс істейді және ешқашан дамыл таппайды. Жүрек басқа бұлшықетке қарағанда көбірек жұмыс істейді. Жүректің екі бөлімі бар. Олардың әрқайсысы екі камерадан тұрады: жүрекше және қарынша. Қан жүрекке жүрекше арқылы құйылып, қарынша арқылы шығады. Жүректің оң жақ бөлімінің қызметі бүкіл денедегі қанды өкпеге жеткізу, ал өкпеде газ алмасу процесі жүреді. Ал жүректің сол жақ бөлімі оттегіге қаныққан қанды сол жақ қарынша арқылы бүкіл ағзаға айдайды. Сол жақ бөлім көбірек жұмыс істегендіктен көбірек энергия шығарады. Сондықтан оң жақ бөлімге қарағанда оның қабырғалары қалың және көлемі үлкен болады. Қан жүректен айдалып, тасымал жүйесіне ұқсас қызмет атқаратын қан тамырлары жүйесіне құйылады. Қанды ағзаның әртүрлі мүшелеріне бағыттап, мұнда өмірлік маңызды оттегі мен нәрлі заттар тасымалдайды. Мидан бастап бұлшықетке дейінгі барлық мүшелерді қуаттандырады. Жүрек ұлпасының қатпарлары арқылы қан бір бағытқа қарай ағады. Олар жүрек клапандар деп аталады. Қақпа қызметін атқаратын екі жұп клапан бар. Олар тек бір бағытта ашылады және қанның артқа айдалуын болдырмайды. Осы клапандар жабылғанда жүректің соғуын білдіретін дыбыс шығады. Ал енді бүгінгі біздің сабағымызды қорытындылай келе, жүрек қан тамырлар жүйесі туралы сіздер не білдіңіздер? Жүректің құрылысын, ол артерия, вена, капиллярдан тұратын екенін білдік. Қан тамырлардың құрылысын, иә? Аха, өте жақсы. Қан тамырларының қандай қабаттан тұратынын. Өте жақсы. Аха. Қан тамырларда қысымдарды. Қысымдарын, иә? Қандай қысымда, қандай жылдамдықпен ағатынын, иә? Келесі. Иә, Илназ? Жақтаулар қақпақшалар туралы қандай жақта қандай қақпақшалар орналасқанын, иә? Сабақтың басында қойылған оқу мақсаттарына қол жеткіздіңіз бе? Бүгінгі біздің сабағымызды 5 жол өлеңмен қорытындылайық. Жүрек маңызды еңбекқор, тасымалдайды, жиырылады, басқарады. Жүрек адам ағзасындағы ең маңызды мүше, ағза моторы. Өте жақсы. Бүгінгі сабақта бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.